Құрметті жамағат, адамның, әр адамның ең қамқоры өзінің әкесі. Ең қамқор адам кім десе, кез келгеніміз айтамыз, менің әкем деп айтамыз. Әркімнің әкесі өз үшін қамқор сияқты. Сол сияқты, ең мейірімді адам кім десе, әр адам үшін өзінің анасынан мейірімді ешкім жоқ сияқты. Менің анам деп айтамыз. Бірақ Алла Тағала аса қамқор, ол ерекше мейірімді. Күн сайын біз айтып жатамыз, Әлхамдулиллахи Роббил Алямин, Ар-Рахманир-Рахим деп. Сол сияқты Алла Тағала Құран Кәрімде былай дейді: "Ан-набийу аула бил муъминина мин анфусихим ва азваджуху уммахатухум". Пайғамбар, шындығында пайғамбар, адамдарға қамқорлық жағынан өздерінен де артық қамқор. Яғни оларға жанашыр. Ал пайғамбарлардың жұбайлары, ол иман келтірген мұсылмандардың сол анасы деп Құранда ашық баян етеді. Осы аятты негізге ала отырып, Ибн Аббас сынды үлкен сахабалар, пайғамбарлар мұсылмандардың әкесі сияқты деген екен. Ол әкесі сияқты дегенде, ол пайғамбардың қамқорлығын назарда тұтып айтқан. Пайғамбарлар өзінің үмметіне деген өте қамқор. Әйгілі уақиғаны білеміз ғой, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жан тапсырып жатқан кезде, үмметім, үмметім деп үмметінің жағдайын уайымдап жан тапсырды. Сондықтан пайғамбарлар әкелерімізден де артық бізге қамқор екен, біздіңге жанашыр екен. Енді әрбір қамқор болған адам өзінің ұрпағына өзі кімге қамқорлық етіп жүрсе, соған өзінің өсиетін айтып кетеді. Мен егер ертең өмірден өтсем, былай істе, былай істе, мынандай нәрсені істеме деп өзінің өсиетін айтады. Сол сияқты барша пайғамбарлар да өсиеттерін айтып кеткен екен. Өткен уағыздарымызда Алла елшісі, ақырғы соңғы пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның бес өсиетін айтқан болатынбыз. Бүгін үлкен пайғамбар Нух пайғамбардың өсиетінен бір өсиетті жеткізуді жөн санап отырмыз. Бұл хадисті айтар алдым, бұл хадистің жағдайына, оның тарихына бір көңіл көз жүгіртейік. Абдуллах ибн Амр радиаллаху анху айтады: бір күні Алла елшісімен бірге отырған едік, кенеттен бір бәдәуи адам кіріп келді дейді. Бәдәуи дегенді білеміз ғой, бедуин дейді. Әлгі арабтың жазирасы, мынау араб жазирасындағы сахарада, о шөлдің ортасында әр бір көшіп жүретін, сол мал шаруашылығымен айналысатын, мынау қаладан жырақта өмір сүретін арабтарды айтады ғой. Сонда бір бедуин кіріп келді дейді. Үстінде қабаттап-қабаттап киім киген екен дейді. Олардың өздерінің сол уақыттағы дәстүрі бойынша жібектен киім киеді екен, оның үстінен тағы да бір жамылғысы бар, оның мынандай бас киімі бар. Сонда қабат-қабат киім киіп алған сондай бір кісі кіріп келеді. Сөйтіп келетті, уа Алланың елшісі, әр адамның өзінің орны бар. Жаңағы, былайша айтқанда, мен-мендікпен қарап, аттыдан атты туады, малшыдан малшы туады, дегенде деп айтады. Яғни, әр кімнің өз орны бар. Жаңағы, көн қатса қалпына барады деген сөз бар ғой. Сол сияқты сол сөзді адамға да қолданып, малшыдан малшы туады, о мәртебеліден мәртебелі туады, абыройсыздан абыройсыз адам туады деген осындай сөзді жаңағы бедуин айтып қалады. Сонда Алла елшісі айтады,
Allah elçisi onu ustap alatı da, "Mına üstündeki kiyimin ne?" deyit. Adamın aklına sıymaytın kiyim giyip alıpsın. Üstünün birinin üstüne birin kiyip alıp, "Bul niye bul nerse?" Deydi de, so kezde Nuh paygambardın ösiyetin Allah elçisi aytıp beredi. Nuh paygambar dem tuzu tausılıp, jağı kartayıp, ömürden öter aldığında balaların jinap, "Men senderge bir ösiyet aytayın. Kısqa gana ösiyet aytayın. Men senderge iki narseni boylarından tabılsın. Osı iki narseni ösiyet etem. Boylarından tabılsın. Amına iki narseden aulaq bolıñdar. Men senderge ösiyet etetin narsem La ilahe illallah degen sözdü köp aytı. La ilahe illallah. Allah'dan başka kuday jok degen osı sözdü köp aytı. Sebebi bu La ilahe illallah degen söz 7 aspa men 7 kabat aspa men 7 kabat jerdi tarazının bir basına koyup La ilahe illallah sözün bir jağına koysan La ilahe illallah sözü bir ağır yani salmaqtı bolat deydi. Bul jerde ne mağınan tüşünemiz? La ilahe illallah degen söz tarazının bärinen ağır bolat degen ne söz? Men onu özüm bulay tüşündüm. Keşe Instagram'dan karap otursam bir jigit jiberipti. Jañadan bir teleskop çıkıptı. Aspandı zerttetin teleskop. Ol teleskop arkılı biz endi burungu teleskoplardan elde qayda artık boladı eken. Mına kazır künnün sәулесi teleskoppen көрейin deseңiz keder keltiretin bolsa ol teleskopqa künnün mına jarığı keder keltire almaydı eken. Aspanın barşa qırtıstarının köp jerin көре алады eken biz. Endi ğılım damıtın boldı dep jazıp jiberipti astına. Men onu özünce bir suretterdi de koyupti. Burungu уақыттардағы телескоп арқылы түсірілген суретпен мына телескоппен түсірілген суреттерді қойыпты. Мына да енді айқын анық көрсетіліп тұр. Шындығында аспанның құпияларын көре берген сайын, көре берген сайын шындығында Алланың құдіретін тағы да көре түсеміз. Алланың құдіретіне тағы да таң қала түсеміз. Кейбір ғалымдар айтқан екен Allah Tağala aspan men jerdi osunday qıp jaratqandagı tüpkü maqsat özünün qudretin paş etuü üçin, özünün qudretin körsetuü üçin. Adamdar Allah'nın qudretinin alında täm berip tize şöksin. O Allah Tağala ne degen qudretti dep taŋ qalsın. Dep mına aspan men jerdi jaratqan deydi. Osıdan mıñdağan jıldar burun onda teleskoplar bolmağan kezde adamdar aspandı gördü, mınau jarqıraған күнді gördü, айды gördü, жұлдыздарды айтып көрді де, "О Алла" деп қойды. Енді Алланың құдіреті күшті екенде, бірақ олар көп нәрсе көре алған жоқ. Ал қазіргі уақытта телескоп арқылы біз қанша миллиондаған галактикалар бар екен. Әр галактикада қаншама планета, қаншама жұлдыздар бар. Кейбір жұлдыздар мына күннің жарығынан әлде қайда бәленбай мың есе жарық екендігін қазір ғылым дәлелдеп жатыр. Олардың жарығы біздің жерге бәленбай сағатта жететіндігі. Оның әр жарықтың жылдамдығы секундына 300 мың километр болса да, бірақ ол жаңағы жұлдыздың жарығы біздің жерге бәленбай сағатта, бәленбай күнде жететін, яғни соншалықтықта қашықтықта тұрғандығын жаңа ғалымдар айтып жатқан кезде, ал мына жаңа телескоп одан да ғажайып нәрселерді айтып жатқан кезде biz Allah Tağala'nın kudretin tağı da köbrek köretsemiz de o Allah Tağala senin kudretin ne degen ne degen kudret dedin ne degen keng edi dep so Allah Tağala'nın kudretine biz taŋ qalamız. Allah Tağala aspan men jerdi jaratkan kezde özünün kudretin paş etu üçin jaratdı degen sözde ülken mən mağına var. Soytemiz de sonuçta La ilahe illallah Allah'dan başka kuday yok deyip taŋ qalamız. Mene sol üçün Nuh paygambar özünün ballarını ösiyet etkende sen La ilahe illallah degen sözde Allah'dan başka kuday yok degen sözde köp aytı. Ol sözdün Allah Tağala'nın aldındağı kadiri mına aspan men jerdin jeti qabat aspan men jeti qabat jerden de joğarı turat.
Егер таразының бір басына ла илаха иллаллах, бір басына жеті қабат аспан мен жеті қабат жерді қойсаң, ла илаха иллаллах сөзі ауыр тұра болады дегені Алла Тағаланың алдындағы қадірінің жоғары екендігін түсіндіріп жатыр. Және екінші өсиетім Субханаллахи ва бихамдихи деген сөзді көп айтты. Субханаллахи ва бихамдихи. Алла Тағала барша кемшіліктен пәк және барша мақтау ол Аллаға деген сөзді көбірек айтты. Себебі бұл сөз барша нәрсенің ол жаны бар нәрсе бар, жаны жоқ нәрсе бар, баршасы Алла Тағаланы зікір етіп отыратын болса, барша нәрсенің зікір ететін сөзі осы. Субханаллахи ва бихамдихи. Яғни Алла Тағала барша кемшіліктен пәк және оған барша мақтаулар болсын деген сөз. Міне мен сендерге осы екі нәрсені өсиет етемін деді. Ал мен сендерге екі нәрседен тыям деді. Нух пайғамбар айтып отыр. Екі нәрседен аулақ болыңдар деді. Біріншісі Алла Тағалаға серік қосудан, екіншісі тәкаппарлық, менмендіктен аулақ болыңдар деді. Бүкіл әлемді жаратқан бір ғана жаратушы бар. Егер ләукана фиһима алихатани ләфасадата дейді. Егер жер бетінде бір емес екі құдай болғанда, бүкіл мына әлем бұзылып кеткен болатын еді дейді. Себебі мына құдайдың пікірі мынандай, мына құдайдың пікірі мынандай болады да, екеуі келісіп қалып, мына әлем бұзылып кеткен болатын еді. Мәселен, кішкене қысқа қып айтатын болсақ, біреу жаңбыр жауын қалайды, біреу жаңбыр жауынмауын қалайды, сонымен мына әлем бұзылып кеткен болатын еді дейді. Ал барлық нәрсе жүйелі түрде жүріп жатқандан біз әлемде бірақ құдай бар екендігін, біз жалғыз құдай, оның сергі жоқ екендігін біз түсінеміз. Сондықтан Нух пайғамбар өзінің ұрпағына айтқан өсиетінің бірі ширк келтіруден, яғни Алла Тағалаға серік қосудан аулақ болды деді. Және екіншісі менмендіктен, тәкаппарлықтан аулақ болды деді. Сосын адамдар сұрады: "Уа Алланың елшісі, тәкаппарлық деген не нәрсе? Тәкаппарлық деген не нәрсе? Соны айтып беріңізші" деді. "Мына үстімізде әдемі киім киіп жүруіміз тәкаппарлық болып кетпей ма?" деді. "Біреуі аяғында әдемі аяқ киім бар еді, әдемі аяқ киіммен жүруім тәкаппарлық болып қалмай ма?" деді. Біреу айтты: "Менде бір ғана киім емес, екі киім бар. Біреулерде жалғыз киіммен жүрген болса, менде екі киім бар. Осы екі киімімді үстіме екеуінде киіп алып жүргенім тәкаппарлық болып қалмай ма?" Әркім қорқа бастады өзіндегі бар нәрсесін айтып. "Мынауым тәкаппарлық болып қалмай ма? Мынауым тәкаппарлық болып қалмай ма?" деп қорқып пайғамбардан бәрі сұрай бастады. Пайғамбарымыз "Жоқ, жоқ, жоқ" деп отырды. Сосын тәкаппарлық не екендігін екі ауызбен түсінді. Екі ауыз сөзбен түсіндірді. Тәкаппарлық деген деді: "Ақиқатты қор санау" деді. "Шындықты қор санау". Яғни шын болып тұрған нәрсені көресіз де, қойшы оны дейсіз. Мысалы, көріп тұрсыз, жаңағы шопанның баласы ақылы озып, білімді болды да, халықтың алдында керемет жақсы нәрселерді айта бастады, жақсы жаққа қарай халықты бастай біліп жатыр. Қойшы ол. Көң қатса қалпына барады, шопаннан туған шопан болады да, қойшы деп, олардың барлығын қор санап, ол шопандық міндет қызметтің өзін жаңа қор санап, қойшы деп барлығын болғаннан кейін, біз сияқты текті болу керек, бәлем болу керек, төлем болу керек деп, ақиқатты көріп тұрып, ақиқатты қор санау, бұл тәкаппарлық деді. Жаңағы кімде келді ғой, жаңағы мәртебеліден мәртебелі туады, малшыдан малшы туады деп жаңағы араб келіп айтты ғой, тура соны пайғамбарымыз осыны айтты. Не деді? Ақиқатты қор санау деді. Және уа ғамсын нәс, адамдардың барлығын қор санау. Мысалы, өзінің орны мәртебесі бар, бірақ сол мәртебесін төмен санау. Құранда Алла Тағала бітеді: "Сендер қорланбаңдар. Уәлә тәхину уәлә тәхзану. Өздеріңді өздерің қорламаңдар, ренжімеңдер.
Ve entumul a'launa in kuntum mu'minin. Sendir iman keltirgen ekensindir, sendir bärinen üstemsindir dedi. Mesela biz qaraymız o kebir eldir o damıp bara jatır, bälen bop bara jatır, tölen bop bara jatır. Biz şe tölen, olar mıqtı biz degen, öy özimiz bizim qazaqtar degen anandai dep özimizdi özimiz kede qorlap jatamız. İman keltirgen eken biz La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip iman keltirgen ekenbiz, biz bärinen üstemiz. Takabbarlık qıp ketpeymiz ärine, biraq özimizdi özimiz qorlamağımız kerek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Takabbarlık degen aqiqatta qor sanaw. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip iman keltirgen bir joğar mertebe bolsa, qoyş onu bir keremet teknologiya çıkarmagandan keyin qoyish biz deb özdi özimizni qorlamoqimiz kerak yani adamlarning barligini qor sanamoq kerak mana kimde kim osilay jasaytin bolsa haqiqatni qor sanay qorlaytin bolsa adamlarning barligini tömen sanab qorlaytin bolsa mana osi narsa takabburlik dedi Allah elchisi ne degen kimning ko'nglinde bir kichkintay tuyirdek takabburlik bolsa ol jumaqning iyisini eskemeydi dedi sondiqdan Nuh peygamberin iki vesiyeti. La ilahe illallah. İkincisi Subhanallah ve bihamdihi de aytıp sür. Yani iki nerseden sak bol dedi. Ol ne nerse? Allah Tağalağa serik kosu yani takabbarlık eken. Allah Tağala barşamızdı şirkten yani takabbarlıktan özü aman saktap. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Subhanallah ve bihamdihi deyip Allah Tağalağını zikirip yetip jüretin pendelerden bulumuzda nasip etsin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alamin. Allahu akbar.